Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Жаңалықсыз күндері Еша Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан келді қазам. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қазақстанда кезектен тыс президент сайлауын өткізудің қаншалықты қажеті бар? Себеп қандай, салдары қайсы? Ауғанстан соғысында құрбан болған сарбаздардың құрметіне ескерткіш қойылды. Алдымен келерді жаңалықтары. Парламенттегі үш саяси партияда Қазақстан халқы ассамблеясының кезектен тыс президенттік сайлау өткізу туралы ұсынысын қолдап отыр. Тіпті коммунистер өз үміткерін ұсынуға дайын. Ал ақжолдықтар үміткер мәселесі әзірге талқыланған жоқ деп мәлімдеді. Айта кетейік, өткен демалыста Астанада Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысы өтіп, кеңес мүшелері бір ауыздан президент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу туралы азаматтардың Қазақстан халықаралық ассамблеяға жасаған ұсынысын қолдайтынын мәлімдеді. Осыған орай астаналық тілшіміз депутаттардың пікірін білген еді. Қазақстан халықтар ассамблеясы мүшелерінің айтуынша, мерзімінен бұрын президенттік сайлау өткізу әлемдік экономикалық дағдарыстан шығу жолында ел басшысын нақтылап алу үшін керек. Сондай-ақ сайлау нұрлы жол болашаққа бастар жол бағдарламасын Қазақстан 2050 стратегиясында көрсетілген елімізді дамытуға бағыттаған бағдарламаларды дамытуға мүмкіндік береді деген пікірлерін алға тартады. Ассамблеяның мүшелері парламентке Қазақстан президентінің сайлауын мерзімінен бұрын өткізуге бастама көтеру туралы үндеу жолдағанды. Депутаттар бұл ұсынысты қолдап отыр. Өздеріңізге мәлім, мерзім бойынша президенттік сайлау 2016 жылы парламенттік сайлаумен қатар келіп отыр. Осы орайда екі сайлауды қабаттастырмаған жөн дейді нұротандықтар. Ассамблеяның шешімін келісем, толық келісем. Тұспат сайлау өтпесін. Сондықтан биыл президенттік сайлау өтсе, 2016 жыл парламенттің өз-өзімен ретімен келген уақытта сайлау өтеді. Сондықтан өте дұрыс. Коммунистер де ассамблеяның ұсынысын екі қолымен қолдап отыр. Тіпті президенттікке өз үміткерлерін ұсынуға дайын. Неизвестно, что будет с ценами на нефть, на металлы. И сейчас страна должна определиться четко, кто будет кризисным менеджером страны на ближайшую перспективу. Президент сайлауға партия дайын. Ақжолдықтар да сайлаудың биыл өткені жөн дейді. Әзірге партия үміткерін таңдамапты. Біздің экономикамыз үшін шешуші кезең, сондықтан менің жеке өзімнің пікірім, мерзімінен бұрын президент сайлауын өткізу бізге қажет және тиімді, және жаңа айтып өткенде біздің үлкен алдағы талаптарымызға жетуіміз керек. Сіздің партия өз үміткерін президенттік сайлауға шығарамын? Бұл жөнінде біздің фракция әзірге бас қосқан жоқ. Ал мәжілісмен Мұхтар Тінікеев болса, сайлау науқаны басталмаса да халықтың 95% елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты қолдайтыны сөзсіз деп отыр. И никакого не секрет, я тоже человек, тоже гражданин, общаюсь с людьми, читаю комментарии те же. И я вижу, что люди поддерживают главу нашего государства и уже предрекают, что 95-97% Нұрсұлтан Бейш на этих выборах. Ну, нету на сегодняшний день другого человека. Бүгін мәжіліске үкімет сағатын өткізуге келген сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов та сайлауға қатысты пікірімен бөлісіп қалды. Бас дипломат Қазақстан халқының таңдауын ынтымақтас шет елдерде қолдайды дейді. Как граждане Казахстана, әрине мен қолдаймын. Шын жүректен қолдаймын. Я думаю, что зарубежное сообщество поддержит выбор нашего народа. Менің ойымша, шетелдік қауымдастық біздің халықтың таңдауын қолдайды. Егер халық өз қалауымен сайлау өткізуді шешіп жатса, оған шетелдің ықпалы жүрмейді. Меніңше, керісінше нақтылап аламыз. Әрине, бұл орайда біз сайлаудың барлық халықаралық стандартқа сай өтуін қамтимыз. Президенттік сайлау өткізу қоғамда қазір қызу талқылануда. Бүгін Нұр Отан партиясы Қазақстан азаматтарын саяси партиялар мен қоғамдық күштерді кезектен тыс президенттік сайлау өткізу бастамасын қолдауға шақырды. Ал сайлау өткізуге қажетті қаржы көзін табу мәселе емес дейді депутат Бәлиева. Мұндай жағдайда үкіметтің резервінде үнемі қаражат болады. Үкіметте әрқашанда резервте ақша бар. Сондықтан ақша туралы осы жерде ешқандай қиындық болмайды. Ешқандай қиындық болмайды. Сондықтан 51-ші бапқа қарасақ, бірінші тармағына қарасақ, сол сайлау екі президент ол сайлауды тағайындайды. Тағайындаған кезінен екі айдың ішінде сайлау өтуге тиіс. Сондықтан ақша мәселесі қиынға жатпайды. Әсел Мәбілдинова, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Норман төрттігінің келесі кезесуі Қазақстанда өтуі мүмкін. Сыртқы істер министр Ерлан Ыдырысов дүйсен бүгіні парламент мәжілісінде өткен үкімет сағаттан соң журналистер сұрағына жауабында осылай деді. Дипломаттың айтуынша, Қазақстан президенті Германия канцлері Меркельмен телефон арқылы сөйлескенінде келесі кезесудің Астанада өтуі мүмкіндігі айтылған. Естеріңізге сала кетейік, Минскіде ақпанның 11-12 күндері Германия, Франция, Украина және Ресей басшылары кездесіп, Донбас ақпанның 15-нен бастап атысты тоқтату туралы жаңа келісім жасалғанда. Қаңтар бойы Норман төрттігінің осы кездесуі әуелі Мәскеуде, кейін Астанада болады деп күтілген болатын. Бірақ ол техникалық себептерге байланысты мұнда өтпеді. Дегенмен Германия канцлері Ангела Меркельдің телефон шалуы бірер күн бұрын Украина президентімен және Ресей президентімен екі рет телефонмен сөйлесуі біздің маңызды рөл атқарып отырғанымызды тағы бір көрсетеді, дейді сыртқы істер саясат басшысы. Негізгі Минск процесін Қазақстан президенті жандандырған. Жағдай өте күрделі екеніне қарамастан, енді келісім қолдау табатынына үміттенеміз. Біз қақтығыс қатысты мемлекеттердің ұстанымдары бір-біріне мүлде алшақ жатқанын саралап көріп отырмыз, деді министр Ерлан Ыдырысов. Состоялся телефонный разговор нашего президента с канцлером Меркель. Елбасы канцлер Меркельмен телефон арқылы сөйлесті. Меркель Норманд төрттігінің кездесулерінің бірі Астанада өтетін жоққа шығармады. Мемлекет басшысы айтқандай, біздің елдің мақсаты Украинадағы бейбіт процесті қолдаймыз. Ал ол келісімнің қай жерде өтетіні екінші мәселе. Норманд төрттігі үшін Минскіде кездесу ыңғайлы ма, әлде басқа жерде ме, олардың талғамы. Ал біз қонақжай халық ретінде өз алаңымызды ұсынуға қашанда дайынбыз. Білім министрлігі тағы бір жаңашылдықты ұсынады. Бір қосу 11. Яғни келесі жылдың қыркүйегінен бастап Қазақстанда бастауыш сыныптарда білім берудің жаңартылған стандарттары енгізіледі. Бастауыш сыныптағы оқушылардың білім алу бағдарламасына қосымша стандарттар қосылады. Ал осы жылдың қыркүйегінен бастауыш сыныптардың жаңартылған стандарттары бойынша оқытуды 30 мектепке бейімдеуді бастаймыз, деп отыр министр Аслан Сәрінжіпов. Бұл жайында ол журналистермен өткен брифингте мәлімдеді. Осылайша министрлік 12 жылдық білім беруді кейінге шегерген. Қосымша стандарттар енгізуді бәрібір жүзеге асырмақ. 2016 жылдың оқу жылында бұл жаңашылдық барлық мектептерге іске қосылады. Яғни 2016 жылы бірінші сынып, 2017 жылы екінші сыныпқа енгізіліп, осылайша кезең-кезеңмен барлық бағдарламаны жаңартып боламыз, дейді министр. То, что касается обновления программ, здесь будет усилен компонент предоставления навыков. Жаңартылған бағдарламада дағды мен құзырет беру компоненттері және тәрбие беру жұмыстары күшейтіледі. Бұл біріктірілген бағдарлама болады. Оған сыни ойлау дағдысы, командада жұмыс істеу, ақпарат іздеу кіреді. Олар барлық пәндерге біріктіріледі. Бір қосу 11 дейміз мұны. Осылайша біз бағдарламамызды халықаралық стандарттарға сәйкестендіреміз. Өңір жаңалықтарына кезек берсек, ағымдағы жылдың 15-ші ақпан күні Ауғанстан жеріне кеңес әскерінің шығарылғанына 26 жыл толды. Соған орай Қазақ драма театрында Батыс Қазақстан облыс әкімі Нұрлан Ноғаев пен облыстық Ауған соғысының ардагерлері мен мүгедектер қоғамының мұрындық болуымен салтанатты шара оздырылды. Шараға қатысып айтқан арна тілшісі толықтырып берсін. Кеңес дәуірі тарихының ең қаралы беттерінің бірі Ауғанстан соғысы. Отан алдындағы борышын адал атқарған әрі өз болашағына сенген жас ұрпақ саяси ойынның құрбанына айналғаны рас. Жүздеген жас жат елде жан тапсырып, мыңдаған қандасымыз оқ пен оттың арасынан жарақатпен оралды. Бұл директорды айтудың өзі қанша жыл өтсе де соғыстың біткеніне ауыр. Себебі біреудің сүйікті ұлы, біреудің жары, әркімнің орындалмай тұрған армандары сол сұрапыл соғыста қалды. Ардагерлердің айтуынша, баласын, бауырын, ағасын майданға шығарып салған отандастарымыздың да, қанды қырғының ортасынан оралған сарбаздардың да жүрегінде Ауғанстан мәңгілік жара болып қалмақ. Бүгінгі күн көңілде сызы, жүректе ізі қалған ауырда азапты шақты еске алар күн. Бұл күн сол кездегі жетімдер мен жесірлердің қара жамылған аяулы аналарымыздың жалғыз ұлын жоқтаған күні болса, сол кездегі елге ағылған темір табыттардың тоқтаған күні. Бүгінгі күні тәуелсіз Қазақстанның әрбір тұрғынының түтіннің түзу шығатын тілейтін ардагерлер үшін бұл ардақты да салмақты күн. Салтанатты шара барысында майданнан қалған естелік фотолардан көрме ашылып, және де осынау шараны ұйымдастыруға қол ұшын созған біраз азаматтар Батыс Қазақстан облысы Ауғанстан соғысының ардагерлері мен мүгедектер қоғамдастығының атынан арнайы медальдармен марапатталған болатын.
Ал мерекелік шара соңында арнайы кеш қонақтары мен біздің заманның батырлары Ауғанстан соғысының ардагерлерінің құрметіне орай концерттік бағдарламамен оласты. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Тақырыптан алыстамаймыз. Ауғанстан соғыс ардагерлерінің 25 жыл бойына аңсап күткен армандары орындалды. Дәлірек айтқанда, Сұрапыл соғыста қаза болған жауынгерлердің құрметіне жеңіс алаңында арнайы аллея ашылып, құрбан болған сарбаздардың құрметіне ескерткіш орнатылды. Айтулы шарада болған тілші бейнематериалында толығырақ. Батыс Қазақстан облысы Ауғанстан соғысының ардагерлер және мүгедектер қоғамдастығы басшыларының сөзінше бұл ескерткіш 20 жылдықтан бері қолдау іздеп жүзеге аспай қалған армандардың бірі көрінеді. Алайда өткен жылы кеңес әскерлерінің Ауғанстан республикасынан шығарылғанына 25 жыл толуына орай облыс басшысы бұл жобаның орындалатынына уәде бергенді. Енді міне жастайынан кеткен батырларымыздың еңбегін ұмыт қалдырмауға, сол кездегі қиындықты ұрпақтан ұрпаққа сабақтастыруға мол мүмкіндік туды. Біздің Батыс Қазақстан облысынан 1021 адам по списку Ауған соғысында болды. Сол 27 боздақтарымыз бар. Облыстық деңгейде аудандардан, қаладан барлығы 27. Міне сол боздақтарымызға бүгін мүсіндерін қойдық. Бұл бейнеленген жалпы жауынгер, Бұл кеңес әскерінің кезіндегі жауынгер. Сол кездегі жауынгер, бұл ескерткіш деген мына солдат ұрыстан кейін анда операциялар операция дейді, крупная операция дейді, сопровождение дейді, түрлі-түрліге бөлінеді. Сол мына ұрыстан кейін шаршап таудан шығып тұрған. Салтанатты шарада Ауған соғыс ардагерлерімен қатар қан майданда қаза болған сарбаздардың ата-аналары да болды. Боздақтардың әке-шешелерінің айтуынша бұл ескерткіш енді олардың мәңгі мақтанышы болмақ. Бүгінгі ескерткіш отан Ауған соғысында қаза тапқандарға арналып қойылып жатқан ескерткіш. Бұл шара үлкен шара әрине. Себебі біздің облыс бойынша 27 жауынгер қаза тауып оралмады. Соның ішінде менің балам Ғосман Аманжолда бар еді. Міне солардың еске алу мақсатында, еске қалдыру мақсатында орнатылған ескерткіш. Енді олардың рухының алдында біз бас иеміз. Дағдыр солай болды, олар елге оралмады. Айта кетейік, жеңіс алаңында ешбір жанға бір шаршы метрде бөлуге қатаң тыйым салынған. Алайда Ұлы Отан соғысы ардагерлер қоғамдастығының мүшелері өз ұрпақтарының жасаған ерліктерін құптап рұқсат берген көрінеді. Жалпы бұл аллеяға облыстық бюджеттен жалпы құны 80 миллион теңге бөлінгенді. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Ағымдағы жылы шаһарымыздағы Шаған өзені арқылы өзеннің оң жағалауына өтетін аспалы көпір құрылысы толықтай аяқталып, халық қолданысына берілмек. Қалалық мәдениет және демалыс саябағынан салынып жатқан сақалды құрылыстың жұмысын қолға алған мердігерлер көпір құрылысын бірте-бірте аяқтап келген. Енді жақын күндері көктемде қолданысқа беріледі деп күтілуде. Содан соң өзеннің арғы жағалауынан 41 гектар аумақты алатын демалыс орнын салу жоспарда тұр. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Бұдан 4 жыл бұрын басталған, алайда жылдан жылға шегеріліп тасталған мына аспалы көпір құрылысын толықтай бітіру үшін табиғат қойнауын пайдаланушы компаниялар тағы да 70 миллион теңгесін аударуының арқасында 4 жыл бойы тұралап тұрған көпір қаңқасына тырнақ шағалып айтқанда қан барып, құрылыс жұмыстары жүргізіліп жанданды. Қала құрылысы басшысының мәлімдеуінше енді бірер айда мердігерлердің жұмысты толықтай аяқтап қолданысқа тапсыруы қалды. Көпірдің құрылысы енді өзіңіз көрген боласыз, қазір аяқталып келе жатыр. Осы айдың аяғында жұмыс комиссиясын өткізіп, сосын жазға таман толықтай қолданысқа беріледі деп жоспарлап отырмыз. Бұл көпірдің ұзындығы 102 метр, жаңа айтып кеттім, ені 3 метрлік, жаяу жүргіншілерге арналған көпір. Арнаулы көпірдің мініп түсетін жерлерінде резиналық жалынмен қапталады, жаяу жүргіншілерге түсіп шығуға ыңғайлы болу үшін. Сән салтанаты жарасқан аспалы көпір қалалық саябаққа сән қосады, жоспар бойынша жұмыс мұнымен де бітпейді. Әрмен қарай арғы жағалауда 41 гектарды құрайтын демалыс орны мен веложолдардың құрылысы жалғасады. Бұл кешенді салуға жер қойнауын пайдаланушылар тарапынан 400 миллион теңге көлемінде қаржы аударылуда. Парктің ішінен велоспортпен айналысатын адамдарға арнаулы жолдар жасалады. Бұл жолдың ұзындығы 2 шақырымда 100 метр, үлкен спортшыларға арналған және шағын балаларға арналған 500 метрлік арнаулы велосипед жолы болады. Бизнес орындарын, ойын сауық орындарын ашу үшін осы паркке арнаулы инженерлік жүйелер жеткізіледі. Қазір біздің мақсатымыз
электр жүйесін, су жүйесін, газ жүйесін паркке әкелдіріп қойды. Шағанның оң жағалауындағы қарағай талдарды отамауды басты назар қалып, тоғай ішіндегі ашық алаңқайлар мен жоталарды демалыс орындары мен шайтанарба жолдарына пайдаланбақ. Және өткен жылы аталған саябақтың жекешелендіруге жатпағанын ескерсек, тынымбақ түгел қала тұрғындарына қол жетімді болып, халық паркті қалағанынша пайдалана алмақ. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. Екінші деңгейлі банктер беретін несиелерінің үлесін 23%-ға дейін өсіріп жатыр. Жылаев нан комбинатында 450-ден астам адам қызмет етеді. Қазір біз тұрған макарон цехында күніне 8 тоннадан астам жаймалар мен макарондардың түрлері дайындалады екен. Бұл қызметтердің барлығына нәзік жандылардың күші тартылған десек артық айтпағанымыз. Өткен жұмада шахарымыздағы әлеуметтік желілер бетінде Украина мемлекетіндегі азаматтық соғыста жараланған сепаратистер өлкеміздегі облыстық ауруханада ем-дом қабылдап жатыр деген ақпарат шыққан болатын. Соның салдарынан бұл мәлімет қала тұрғындары арасында кең талқыға түскенді. Бұнымен қоса мақалада Вячеслав есімді Донецктің әскери жасағының командирінің айтуынша, ол біздің ауруханада емделіп жатқан 7-ші адам делінген. Алайда облыстық аурухана басшылығы бұл ақпаратты жоққа шығарды. Білгенімізде 2014 жылы ауруханаға 3 мәрте оқ болған жарақатпен науқастар түссе, олардың ішінде сепаратистер мүлдем болмаған көрінеді. Біздің ауруханада жоғары айтқан жағдайлар атылып түсті Украина кісілер дегендей бір жағдайда болған емес. Біздің ауруханада бізде ондай кісілер түскен жоқ, бізде ота жасалған жоқ, бізде ондай кісілер өткен жоқ. Біздің бөлімде ондай кісілермен ота жасап, ем жасап, жатқызылып өтілген кісілер тіркелмеген. Екінші деңгейлі банктер беретін несиелер үлесі 23%-ға дейін өсіп кетті. Бұл өзгеріс әсіресе ипотекалық несиелерге қатысты болып отыр. Ал Қазақстан Республикасының ұлттық банк аталмыш жайтты теңге қорының тапшылығымен түсіндіреді. Сондай-ақ пайыздық үлеспен бірге тұтынушыларға несие беру талаптары да күшейтіліп отырған көрінеді. Тілшіміз толықтырып берсін. Ипотекалық несиелердің пайыздық үлесі 17-ден 23-ке дейін өсіп отыр және тұтынушыларға қойылатын талаптарда күшейтілген. Себебі ипотекалық несиенің ауқымдылығына байланысты, оны қайтаруда көптеген қиындықтар туындап жататыны рас. Ал қанша қаржы берсе де, оның уақытылы қайтарылып айналымда жүруі банк үшін өте маңызды. Пайыздық мөлшерлемесі әрине қазіргі таңда осы жаңа жылдық жаңа жылға байланысты өзгертілді, қайтадан қарастырылды. Шынымен айтқанда жылдың аяғында уақытша тоқтатылғаны рас, ол жылдың аяқталуына байланысты деп түсіндіре аламын. Қазіргі таңда толықтай қарастырып беріп жатырмыз. Өзгерістер болды, барлық пайыздық мөлшерлемелерді қайтадан қарастырды. Қазіргі таңда ипотеканы біздер 23%-менен беріп жатырмыз. 20 жылға дейін қалған шарттарының барлығы өзгертілген жоқ. Ипотекалық несиелер кем дегенде 10 жылдан 25 жылға дейін беріледі. Ұзақ мерзімді талаптарға салғырт қарау тұтынушының қарзын өсіріп, банкті тәуекелге бел байлауға мәжбүр қылады. Мы оказываем полный спектр финансовых услуг, в том числе. Банк үшін алынған несиелер уақытылы қайтарылуы қажет. Біздер тұтынушылардың өтінішін қараған кезде осының бәрін ескереміз. Негізінен заңды және жеке тұлғалардың барлығына да несиелер рәсімделіп жатыр. Оның ішінде ұлттық және шетелдік валюта бар. Сондай-ақ кепілдік несиелердің үлесі 19%-дан 25%-ға дейін көтеріліп, құжаттарды рәсімдеу үшін төленетін ақылардың да сомысы артқан. Бұл өз кезегінде бір банктен несие алып, екіншісінің көмегімен оларды жауып, жиі несие алатындар санын азайтып жіберіпті. Ипотека кредитіне несие алмас едім, өте жоғары пайыздар, 23% өте өте жоғары, өте қиын болады сосын төлеуге ақшаны. Несиелердің пайыздық үлесінің өсуіне халықтың дағдарыстеп түрлігі валюталарды аса ірі көлемде жапа тармағай сатып алуы өз әсерін тигізді, дейді ұлттық банк мамандары. Произошел переток. Қазіргі таңда қолма-қол теңгеге деген сұраныс өте жоғары болып тұр. Банкаралық нарықта олардың үлесі өсті. Сондықтан да банктер несиелердің де пайыздық үлестерін өсіруге мәжбүр. Бүгінгі күні кейбір екінші деңгейлі коммерциялық банктер ипотекалық несиелерді беруді мүлдем тоқтатқан көрінеді. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК-42 телеарнасы.
Өткен аптаның жұмасы күні орын алған тәртіпті кеңестің кезекті отырысы елі бірашуылатқан Березовка ауылының жағдайына қатысты болды. Айталық Батыс Қазақстан облыс экология департаментінің басшысы Хабижан Қапанов пен оның орынбасары Ерлан Сапаров тәртіпті кеңестің нысанына ілікті. Тақырыпты Ақбота Болатқызы толықтырсын. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Батыс Қазақстан облысындағы тәртіптік кеңесінің кезекті отырысында Батыс Қазақстан облысы бойынша экология департаментінің басшысы Қабижан Қапанов пен оның орынбасары Ерлан Сапаровтың тәртіптік істері қаралды. Батыс Қазақстан облысы прокуратурасы анықтағанда 2013 жылдың қарашасынан бастап 2012 жылы Урал Ойл энд Газ кәсіпорны бұрғылаған жерден мұнай автотранс және Батыс табиғат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мұнай қалдықтарын тастап, онымен Зеленов ауданы аумағын ластаған. Осы жағдайдан соң экологияға 911,7 миллион теңгеге залал келтірілген болып шықты. Осылайша қоршаған ортаға залал келтірген үшін мұнай автотранс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Аслан Мұқанов сотталды. На заседании специального совета рассмотрен материал в отношении главного. Тәртіптік кеңестің кезекті отырысында Батыс Қазақстан облысы бойынша экология департаментінің басшысы Қабиржан Қапанов пен оның орынбасары Ерлан Сапаровтың тәртіптік істері қаралды. Қарапайым экологиялық бақылауды сақтамаған үшін оларды жұмыстан шығару туралы ұсыныстар тасталды. Тәртіпті кеңесте бұдан өзге экология департаментіне білдірген көңіл толмаушылықтар қатар кеңінен айтылды. Соның ішіне елді қазірде толғандырып отырған жағдай Бөрлі ауданы Березов ауылының экологиялық жайы сөз болды. Бүгінде ауаны ластаушыларға да тиісті шара қолданылмауда, деді кеңеске жиналушылар. Айталық, 2014 жылы КПО Биви кенішінде 1,2 миллион текше метр көлеміндегі газды заңсыз жағудың 106 фактісі орын алған. Бұған қоса 2014 жылы 4 және 5 желтоқсанда ганг аппараты анықтаған Бөрлі ауданы Березов ауылында көкірсутегі мен бензолдың ауада мөлшерден тыс болуын 27 және 28 қараша күндері экологиялық мониторинг станциясы көрсетпеген. Сол күндері адамдардың жаппай уланғаны белгілі. Егер осы стандартқа жүгінсек, станция жерден 1,5-тен 3,5 метрден жоғары орналасу керек. Тәртіпті кеңеске жүгінбестен бұрын біздер Березовка ауылында орналасқан экологиялық бақылау станциясының заңдылығын білмек болып, экология департаментіне тексеру жүргізуді тапсырдық. Бірақ олар ешқандай тексеру жүргізбеген болып шықты. Кеңес соңында сөгіс нысанына іліккен Батыс Қазақстан облысы бойынша экология департаментінің басшылары Қапанов пен Сапаровты қызметінен босату туралы ұсыныс тасталды. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Қунашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Желаев нан комбинатында шығарылатын өнімдердің атауы ауысты. Оған басты себеп акционерлер құрамының өзгеруі. Айта кетейік, биылғы жылы қазақстандық және ресейлік кәсіпкерлермен тісе қосуымен комбинат өнімінің көлемі 10% ұлғайып отыр. Сондай ақ кәсіпорынды жаңғыртуға мүмкіндік туып, экспорттың да әлеуеті арта түсіпті. Желаев нан комбинатында 450-ден астам адам қызмет етеді. Қазір біз тұрған макарон цехында күніне 8 тоннадан астам жаймалар мен макарондардың түрлері дайындалады екен. Бұл қызметтердің барлығына нәзір жандылардың күші тартылған десек артық айтпағанымыз. Комбинат биылғы жылы жаңғырту жұмысын жасауды көздеп отыр. Оларға жалпы көлемі 2 миллион 800 мың евродай инвестиция тартылмақ екен. Бұл қаражатқа түрегеліне су жаңа құрылғыларды сатып алу жоспарланып отыр. За 2014 год Желаевским комбинат. Қазір біздер тағы бір зауыттың жұмысын қарастырып жатырмыз. Сондай ақ алдағы жылы күнбағыс шемішкілерін шығармақпыз. Ол жерде кептіру, қуыру жұмыстары жасалатын болады. Желаев нан комбинатында астық өнімдерінің 9 түрі дайындалады. Олар жаймалар, макаронның алуан түрі. Қаперлеріңізде болса, былтырғы жылы кәсіпорын 16 миллион долларға сатылды. Нәтижесінде акцияның 70% ресейлік компания, ал 30% жергілікті шаруа қожалықтардың бірінің басшысы Александр Мотивасян иеленді. Именно что мы планируем, это реконструкция. 2014 жылы біз 64 мың тонны бидайдан үн өндірдік. Бірінші фабрикадан 9,5 мың тонны макарон өндірілді. Сондай ақ екінші фабрикадан 2,2 мың тонны жаймалар мен спагеттилар шығарылды. Бұл өнімдерді барша адамдар жақсы көреді. Жаңа үлескерлердің келуімен ұн өнімдерінің корона тәжбелгісі бар ескі атауы өзгеріп, жаңа маркамен саттыққа шығарылып жатыр. Бірақ өнім сапасы мен бағасы бұрынғыша сақталады, дейді мамандар. Сауда маркасы өзгергенмен, бірақ та өнімнің сапасы өзгерген жоқ. Ол да арғары жақсарып, бұрынғы жоғарғы орында тұр.
Жалпы біз осы ұзын кескі макарондар өнімдерімен және спец формат жайма өнімдер шығарамыз. Жаңа брендті тауар қазіргі күні Мәскеу, Краснодар және Армения елдеріне экспортталып отыр. Қазақстанда жасалған өнімді өз отанымызда қолдап қана қоймай, өзге елдерге шығару бүгінде бір жолға қойылғандығы қуантып отыр. Эльмира Рахмешова, Айбулат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында бүгін дауылды ескерту жарияланды. Қазгидромет мамандарының хабарлауынша, аймақта 16-15 ақпан күндері боран болып, солтүстік шығыстан соғатын желдің қарқыны 17-22 метр секундқа дейін күшейеді деп күтіліп отыр. Ал ақпанның 18-19 жұлдызында түнде сынап бағанасы 23-28 градусқа дейін төмендеу мүмкін деген болжам бар. Сондықтан да әр азамат әр ісін күн райына қарай жоспарлап, төтенше жағдай тап болса, құтқару жасағына қоңырау шалуды есте ұстағандар үшін. Ал құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купе және Промот бутиктері.